Екі бастыз жылу электр орталығы жаңғырту барысын министрлер кабинетінің басшысы тексерді өңір әкімінің айтуынша жылу электр орталығында барлық он қазандыққа күрделі жөндеу жүргізілді станция жүктемені берілген параметрлерге сәйкес көтереді сонымен қатар төрт жылу магистралі мен орамішілік желілер қайта жаңартылды премьер бұл жұмысты жалғастыруды және жылумен жабдықтау жүйелерінің тозуын азайтуды тапсырды жалпы екібастыздағы жылу электр орталығының желілерін жөндеуге және жаңғыртуға үкімет резервінен 16 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалды министрлер кабинетінің төрағасы ақылбек Жапаров біркен ұлттар ұйымының бас көмекшісі бұұдб әкімшісінің көмекшісі еуропа және тәуелсіз мемлекеттер достығы елдер үшін бұұдб өңірлік бюросының директоры ивана живковичпен кездесті бұл туралы министрлер кабинетінің баспасөз қызметі хабарлады ақылбек жапаров қырғызстанға ауыл шаруашылығы гидроэнергетика жаңартылатын энергия көздері қызығушылық білдірді өңірлік бюро директоры ивана живкович өз кезегінде халықаралық аренадағы оң мысалдардың бірі болып табылатын қырғызстанның жаһандық тау кен күн тәртібіндегі көшбасшылығын атап өтті ол үкіметтің кедейлікті жою денсаулық сақтау мен білім беруді қолдау бағдарламаларын жоғары бағалады ивана живкович боддның климаттық мәселелерді шешу үшін қырғызстанның сенім қорын құру жөніндегі ұсыныстары туралы хабардар етті баку мен мәскеудің қарым қатынасы сапалы жаңа деңгейге көтерілді бұл туралы әзірбайжан президенті ильхам Алиев михаил мишустинмен кездесуде мәлімдеді ол әзірбайжанда екі күндік сапармен ресей премьер министрі әріптестерімен көптеген бірлескен жобалар мен келісімдерді талқылай алғанын айтты илхам әлиев өз кезегінде ағымдағы жылы жұмыс жүргізіліп жатқан барлық жалпы бағыттарды сақтап қалатынына сенім білдірді әсіресе сауда экономикалық қатынастарға қатысты елдер арасындағы ынтымақтастық ауыл шаруашылығы, фармацевтика технологиялық сондай ақ инновациялық жобалар мен өнеркәсіп саласында белсенді дамып келеді тунисте ауыз су қымбаттады мұның себебі африка еліндегі қорлардың азаюына келген ұзаққа созылған құрғақшылық жауын шашының болмауына байланысты су қоймаларының көпшілігі үштен біріне ғана толаты деп хабарлайды билік су бағасы шағын тұтынушылар үшін тұрақты болып қалады алайда қырық текше метрден асатындар үшін шығындар он пайызға өсті туристік нысандар айтарлықтай қымбаттауға тап болды өйткені олар суды төрт есе көп пайдаланады бұл сектор үшін қона 16 пайызға өсті үнемдеу мақсатында тунис үкіметі өткен жылы автомобильдерді жуу үшін сондай ақ ауыл шаруашылығында ауыз суды пайдалануға тыйым салды осыған байланысты елдегі астық өндірісі 60 пайызға төмендеді су тапшылығы мен климатты өзгерістердің әсерін өтеу үшін тунис суды тұщыландыру қондырғыларын қолдана бастады итальяндық сицилия өзінің көркем пейзаждарымен және туристік көрікті жерлерімен танымал бірақ қазір ол еуропадағы құрғақшылық картасына түсе алады осы қыста жаңбырдың болмауына байланысты аралда су тапшылығы басталды сицилияның аймақтық үкіметі төтенше жағдай жариялады олар ауыл шаруашылық және тұрғын үй қажеттіліктері үшін суды нормалай бастады бұл жерорта теңізі аралында сумен қамтамасыз ету әрқашан проблема болды бұрын жаңбыр суын жинауға арналған резервуарлар тапшылықтың орнын толтыру үшін жеткілікті болатын бірақ қазір бұл жеткіліксіз жаңбырдың болмауы аралдың су ресурстарына әсер етті олар өте төмен деңгейге дейін төмендеді бұл сицилияны солтүстік африка елдерімен салыстыруға болатын жалғыз итальяндық аймаққа қайналдырды. тек 90 айында кейбір аудандарда жауын шашын тапшылығы 96 пайызға дейін тіркелді 2021 жылы сицилия 48,18 градус цельсий бойынша еуропалық жылу рекордын орнатты ол сондай ақ төтенше жағдай жариялады және ондаған қалаларда суды қалыпқа келтіруге мәжбүр болды еуропалық коперник климаттық қызметінің мәліметтері бойынша қаңтар мен ақпан айлары рекордтық ең ыстық болды биылғы жылы көктем италияның оңтүстігі греция жерорта теңізі аралдары және солтүстік африка сияқты бірқатар аймақтарда күтілуде